Флёр де сель әлемдегі ең қымбат тұз. Он французшадан аударғанда гүлдің тұз деген мағынан білдіреді. Аталмыш тұзды Франция қарасты Геран жартылай аралында өндіреді. Тұз өндіретін технологияға мыңдаған жыл болды. Теңіз суы толқындар арқылы осы жерде жинақталады. Ол ақырын болуына бастағанда пирамид тәріздес тұз пайда болады. Аталмыш тұз кәдімгі өндірістегі тұзға қарағанда жылдам ерейді. Алайда шын мәнінде тұзды өсімдікті қалыптастыратын өзге де минералдармен араласады. Мәселен, орта ғасырда аталмыш тұздар төменге дейін кетіп қалмасы үшін қолмен жинап алатын көрінеді. Мұндай тұздың дәмі ерекше болады. Біздер тұзды тоғандар пайдаланған технологияда қолданамыз. Мен біздің ата кәсіптің тірі болғандығына қуаныштымын. Осы тұз өндірісі арқылы 380 адам жартылай аралда өмір сүреді. Габриэльдің жекеменшік фермасы бар. Ол ертеректе Парижде IT саласында еңбектеніпті. Біздер табиғатпен үндесе отырып өмір сүреміз. Бұл нағыз бақыт. Тұз өндіретін Геранда көптеген туристке қызық. Жыл сайын фермерлердің жұмысын бақылау үшін 80 мың адам келеді. Біз жергілікті жерде өндірілген тауарды сатып алуға тырысамыз. Осы арқылы жергілікті өндірушілердің жұмысы болады. Жыл сайын Геранда 55 елге құны 2,5 миллион евро болатын тұзды экспорттайды. Венесуэлдан келген Альберто жаңа туған сәбиінен айырылған кезде күйін еске алады. Ол және оның шүкті жолдасы Перуден челелік визаны күткен. Әйел адамның жағдайына шарлаған кезде оған жан баласы көмектеспепті. Нақтырақ айтсақ, біздер жолдасымның жағдайын біле тұра ештеңе жасай алмадық, ешкімнен көмекте сұрай алмадық. Біздер кезекте тұрған едік, айналамызда адамдар көп еді. Өткен айда Перу босқындарға қатысты тәртіпті күшейтті. Енді азаматтар аталмыш елдің аумағында болу үшін шетелдік төлқұжаттары мен визалары болуы шарт. Осыған байланысты Чилидің шекарасында венесуэлық босқындар арасында соғыс тұтанды. Ертеректе босқындар өз елдерін экономикалық тоқырауға байланысты ұстап, Перуге табан тірейтін еді. Неге жүкті әйел адамның жағдайы бірінші болып қаралмаған? Олар аяғы ауыр ананың осы жерде 10 күндей болғанын білген еді. Челидің сыртқы істер министрлігі жаңа туған шақалақтың өліміне байланысты көңіл айтты. Сондай-ақ олар көрші елдің аумағындағы әйел адамға көмектесе алмайтындықтарын да жеткізді. Венесуэла экономикасының құлдырауы оңтүстік Америкаға қиын батты. Ал экономикасы тұрақты Чили жақсы өмір сүруді көздеген азаматтардың өзіне магниттей тартып отыр. Венесуэланың президенті ретінде өзін атаған Хуан Гуайдо көрші елдерге қоныс аударып жатқан азаматтарға көмектесуге шақырады. Гуманитарлық тоқырау бұл нағыз катастрофа. Біздер елдердің заңнамасы мен ережесі бар екендігін жақсы білеміз. Алайда біздер чилилік биліктен бұл сауалда мейірімді болуды. Соңғы 30 жылда Чилиге келген мигранттардың саны 6 есе өскен. 1992 жылы елдің аумағында 1014 адам келсе, өткен жылы шекарасқан жандардың саны 746 мыңды құрап отыр. Мигранттардың дені Венесуэла мен Гаитиден келген. Индонезияның оңтүстік бөлігінде орналасқан Бали аралының тұрғындары мен қонақтары біраз алаңдады. Жерасты жер сілкінісі болды. Оның қуаттылығы 6.1 балды құрады. Азаматтар сол себепті үйлерін тастап қаша бастады. Жер сілкінісі орын алған кезде біздер курортта болған едік. Мұндайды бірінші рет көріп тұрғаннан соң аздап қорқынышты болды. Оның қуаты күшті 5-6 балл сияқты. Алайда курорттық арал жайғаны алаңдап қойды. Шығын саны аз, зардап шеккендер жоқ. Цунами туралы ақпарат та келіп түспеген. Мектеп, шіркеу мен тұрғын үйлердің ғимараттарына аздап зақым келгендігі туралы хабарланды. Яғни ғимараттың қабырғасында сыздық пайда болған. Елдің көлік министрлігі Балидің әуежайы қалыпты деңгейде жұмыс жасап тұрғандығын хабарлайды. 14 шілдеде Индонезияның Малуга аралында 7.2 балды құрайтын жер сілкінісі болды. Соның салдарынан кем дегенде 2 адам қаза тапқан, тағы мыңдаған адам өз үйлерін тастап кетуге мәжбүр болыпты.
Конго Демократиялык Республикасына карасты Гома қаласының тұрғындары эбол дертіне қорқып отыр. Бұл жерде де адам өмірін жалмайтын дерт тіркелген. Бұл шіркеу қызметкері Гомадан 200 шақырым шалғай орналасқан Бутембі қаласына барған сапарында сырқатты жұқтырыпты. Ол дүйсенбі күні қайтадан Бутембідағы ауруханаға кері жөнелтілген. Кесел Гомаға келгендігін естіген кезде қатты қорқып қалдым, сондықтан үнемі қолымды жуып, аурудан сақтанып жүрмін. Гома қаласы өзенің қасында орналасқан шаһарда 2 миллион адам өмір сүреді. Менің түсінгенім, эбола бұл өмірдің шындығы, оны адамдар қабылдау керек. Құзырлы мамандар айтқан, сақтыққа шалдықпау үшін тиісті шараларды қолдану керек. Мен Бутембіден кеселді жұқтырған азаматтың келгендігі туралы естідім. Менің ойымша, бар жағдайды бұқараға түсіндіру керек. Эбола дерті Конго Демократиялық Республикасында Гомадан 350 шақырым қашық жерде басталды. Қалалық шенділер аталмыш дертке бір жыл бой әзірленді. Олар қол жуатын крандар орнатып, мотоциклдың жүргізушілеріне бас киімдермен бөліспеуді үйретті. Алайды дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы, егер эбола адам көп шоғырланған Руанда шекарасының қасында таралатын болса, эпидемия көп адамның көзін жояды деп дабыл қағып отыр. Нотр-Дам өртке оранғаннан кейін 3 ай уақыт өтсе де, әлі күнге дейін қоршалып тұр. Туристер қауымы көрікті жерді тек алыстан ғана бақылай алады. Және бұл олардың көңілдерін түсіреді. Әрине көңіл күйіміз түсірді. Дегенмен қолдан келер шара жоқ. Қайткен мен де ешқашан көрмегеннен көрі сыртын тамашаласақ та жетіп жатыр. Біз Парижге жету үшін ұзақ сапар шектік, сондықтан соборды бақылау маңызды. Десекте Нотр-Дамды толықтай көру мүмкін емес, ол жартылай ағаштармен жабылып тұр. Қазіргі таңда құрылысшылар құрылымды бекітуде. Содан кейін қайта өңдеу жұмыстары басталмақ. Сөйтіп Париж Құдай Ана соборы бірінші жылға жабылады. Біз бұл саяхатты ол өртенгенге дейін жоспарлағанбыз. Өкінішті әрине, дегенмен оны көріп кетуге бел болдық. Айта кетелік, көрікті жердегі өрт оқиғасы 15 сәуірде тіркелген болатын. Оның салдары француздықтарды ғана емес, бүкіл әлемді дүрліктірді. Соборды жөндеу жұмыстарына жиналған қаржы миллиард долларға жетті. Франция билігінің сөзінше, қайта өңдеу жұмыстарына 5 жылдай уақыт кетеді. Сөйтіп собор 2024 жылы Францияда өтетін олимпиада кезінде ашық болмақ. Десек те шенеуніктер Нотр-Дамды қайта өңдеу жұмыстарына қатысты бір шешім қабылдаған жоқ. Біреулері өртке дейінгі кейпін қайтару керек десе, келесілері құрылымның жаңа дизайнына конкурс жариялап қойған. Камбоджадағы Симреап қаласы күн сайын мыңдаған адам келетін атақты Ангкор Кхмер храмдарына жақын орналасқан. Алайда барлық қонақтар стандартты кесте мен топпен бірге жүргісі келмейді. Қайсы біреулері үйреншікті маршруттан шығып, жергілікті халықпен араласып, елдің түкпір-түкпірін аралағысы келеді. Олар үшін елде Just Ride компаниясы қызмет етеді. Олар туристерді мотоциклдармен тасымалдайды. Қарапайым туристердің жасайтын істін жасамау міне сол үшін Just Ride маған мінсіз нұсқа болып көрінді. Мен қандай да бір қалаға топтасқан адаммен бірге бір автобусқа барып, бірге қайтып келгім келмейді. Экологиялық туризм танымалдылығы артып келеді. Туристерді қоршаған ортаға қамқор болуға, жергілікті тұрғындардың әл-ауқатын алаңдауға үйретіп жүрген ондаған компаниялар пайда болды. Мәселен, бір фирма туристерді электрокарларды жалға алуға шақыруда. Біз Ангкор Ват және өзге де храмдарды көруге келген туристер электрокарларды таңдап басқа туристерге үлгі болсын дейміз. Ал жергілікті мейрамханалар мен қонақ үйлер пластикті қолдануды қысқартуда. Мәселен, Treeline Urban Resort қонақ үйінде келушілерге қырынуға арналған аспаптар мен коктейль түтікшелері ағаштан жасалған. Ал Eggbog мейрамханасы барлық қаражатты қызметкерлерді оқытуға бағыттамақ. Біздің мейрамхана аса көп табыс түсірмейді. Барлық кірісті біздің аспаздық мектебімізге жұмсайды. Ол жақта жас камбоджалықтарды қонақ үй саласында жұмыстануға үйретеді. Тағы бір компания кедей отбасыларына көмектеседі. Бұл жергілікті цирк. Мұнда оқу тегін. Сонымен қатар бірнеше қонақ үйлер бірігіп, қоршаған ормандар мен су қоймаларын тазалауға кірісуде. Меймандарға су ішу үшін көп қолданылатын бөтелкелер беріледі. Қосымша арқылы сол бөтелкелерді қайта толтырып алуға болатынын білуге болады.
Мына балықтар өте әдемі болып көріну мүмкін, алайда бұл крылатка зебра балықтары жыртқыш әрі улы болып келеді. Бұдан өзге Ливан жағалауында шу шығарып жатыр. Балықшы Хасан Юнус өзінің туған қаласына жақын жерде 30 жылға жуық уақыт бойы суға сүңгуде. Сөзінше мұндайды мүлде көрмеген. Жергілікті балықтар жойылып, орындарын крылатка балығы басуда. Жалғыз мен емес, менен басқа да балықшылар теңізге барып құрғол қайтып жатады. Есесіне бұл жерде крылатка балықтарының саны еселеп көбейіп кеткен. Олардың мекені Қызыл теңіз бен Қытай, Жапония мен Австралия жағалауындағы Үнді және Тынық мұхитының тропикалық сулары. Бұл балықтардың тәбеті де жақсы. Бұл балық бір жерге орнығып барлығының аумағын тартып алады. Ол өзге балықпен бірге тұра алмайды. Әдетте ол теңіз алабұғасының мекен ететін жерлерінде кездеседі. Сондықтан алабұға саны күрт азайып кетті. Крылаткалар барлығымен қоректенеді. Тіпті өзге азық болмаса, бір-бірін де жей береді. Сарапшылар мұндай экспансияның бірнеше себебін түсіндірді. Біріншіден, Қызыл теңізді жерорта теңізімен байланыстырып тұрған Суэц каналын кеңейтуде. Екіншіден, теңіз температурасы жоғарылауда. Салдарынан маржандар мен кейбір балық түрлері қырылуда. Бұдан өзге Ливанның жағалауындағы теңіз экожүйесі асқан балық аулау мен ластану салдарынан зардап шегуде. Дегенмен крылаткалардың шабуылын тоқтатуға болады. Экологтардың сөзінше, балықшылар крылаткаларды жеу қажет. Крылатка теңіздегі ең дәмді балықтардың бірі. Осы орайда адамдарды мейрамханаларда осы балыққа тапсырыс беруге шақырамыз. Бұл балықтың тістеуі өте ауыр болып келеді. Кейбір жағдайда қайғылы оқиғаға алып келуі мүмкін. Жыл сайынғы корольдік аққулардың санағы Темзада басталды. Дәстүрге 800 жыл толған. Орта ғасырларда аққулар корольдік дастарханда деликатес болатын. Олардың нақты санағы әлі күнге дейін жалғасуда. Ескі қайықтарға мінген таңбалаушылар командасы бірнеше күндік жолға аттанды. Саяхат Лондонның батысында орналасқан Санбери қаласынан басталды. This is Royal Swan Appin. Бұл дәстүрдің түпкі тамыры 12-ші ғасырға жатады. Ол кезде аққу еті өте дәмді саналатын. Әрине, бүгінгі таңда олар тағам ретінде пайдаланбайды. Басты мақсатымыз оларды сақтап қалу. Заңға сәйкес Ұлыбританияның барлық аққулары королеваға тиесілі. Одан өзге, орта ғасырларда мұндайды мәртебе екі гильдияға, шарап саудагерлері мен сырлаушыларға табысталған. Біз аққулардың әр тобын 6 қайықпен қоршап алып, шеңберді кішірейтеміз. Сөйтіп, әр аққуды судан шығарамыз. Жағалауда біз оларды салмақтарын өлшеп, жарақаттары бар жоғын тексереміз. Көптеген жарақаттар бүгінгі таңда балық аулау құралдарына байланысты болып отыр. Жас аққулардың тәжірибесі жоқ, жүзе береді. Егер сіз балық аулау құралдарын суда тастап кетсеңіздер, әрине олар зардап шегеді. Маршруттың финалдық нүктесі Оксфордшир графтығындағы Абингтон көпірі. Ол жаққа корольдік таңбалаушылар 5 күннен кейін ғана барады.